Армысыздар, ардақты ағайын, қадірлі телекөрермен, есен сауымысыздар. Тікелей эфирде карантиндегі қазақ спорты бағдарламасы. Өткен аптада біз ел футболының мәселелері жайлы біраз әңгіме өрбіткенбіз. Бүгін енді еліміздегі дәл қазір бос тұрған спорт кешендері жайлы біраз мәселе көтермекшіміз. И снова здравствуйте, уважаемые друзья, любители спорта. И в самом деле пандемия коронавируса сегодня стала нашей страшной реальностью. Миллионы людей пострадали от ее последствий. Как раз таки в тему нашей сегодняшней студии «Спортивные объекты в условиях коронавируса» мы пригласили наших специальных гостей. Давайте я их представлю. Это Серик Жараспаев, заместитель председателя комитета по делам спорта и физической культуры Министерства культуры и спорта Республики Казахстан. Это Самат Ергалиев, исполняющий обязанности руководителя управления физической культуры и спорта города Нур-Султан. Бекболат Байжанов, директор олимпийской подготовки по велосипедному спорту и человек из народа, многократный рекордсмен мира по стрит-воркауту Айтым Жакупов. Добро пожаловать в нашу студию, уважаемые друзья. Студияға қош келдіңіздер. Енді алғашқы сұрақты комитеттің өкілі ретінде, Серік Мырза, өзіңізден бастайық. Алдымен статистикадан бастасақ. Елімізде дәл қазіргі таңда қанша спорт кешені бар? Олардың қаншасы жұмыс жасап тұр? Олардың жай күйі жайлы айтып берсеңіз. Енді статистика бойынша елімізде 39 мыңнан астам спорт объектілері жұмыс істеп жатыр. Оның ішінде спорттық нысандарға арналған 9 мың, арнайы 27 мың олар мына білім және ғылым министрлігінің құзыретіне жататын мектептер, соның спорт залдары ішіне кіреді. Және де егер қай мемлекеттік, қай жекешілік айтсақ, онда 7 мың мемлекеттік меншікке жатады, а оның 2 мыңы частныйге жатады. Статистика бойынша. Қазір олардың барлығы бос тұр ғой, карантинде ғой. Енді өзіңізге белгілі, мына карантин пайдалы болғаннан кейін көптеген біздің спорт объектілеріміз, спорт жарыстарымыз, нысандарымыз бәрі тоқтатылған болатын. Соған байланысты мына бүкіл спорт объектілеріміз енді тоқтатылып, қазір ол жерде жаттығу, жарыс ештеңе өткізбейді. Бірақ объектілердің өздері жұмыс әрине істеп жүр, оларды әрине қалып эксплуатациясын бәрін жасау үшін ішінде адамдар істеп жүр. Әсіресе олар техникалық, инженерлық специалистер. Мысалы, біздің үлкен республикалық объектілерді алсақ, біз соның жұмысшыларының 80%-ның Қашықтан жұмыс. То есть можно сказать, что несмотря на то, что сейчас карантин, за толстыми стенами этих спортивных объектов ведется та своя незримая работа. Где-то, может быть, технические моменты присутствуют, и в любом случае где-то даже готовы к тому, что, возможно, эти наши спортивные объекты завтра станут большими госпиталями. Конечно, Ян, спортивный объект, сейчас все наши спортивные объекты, вообще отрасль спорта, как и вся страна, поставлены, так сказать, на паузу, на карантин, и этому есть огромные причины. В свою очередь, мы сейчас не проводим там тренировочные процессы, ни соревнования, ни тренировочные, ни сборы, но объект как таковой, он должен действовать, он должен содержаться, иначе, если за ним не ухаживать, естественно, там начнутся технические проблемы. В этой связи, значит, наши объекты продолжают свое функционирование в закрытом режиме. И на сегодняшний день, если взять наши республиканские, да и областные, я уверен, то 80% сотрудников этих объектов направлены на удаленную работу. За исключением тех технических специальностей, которые нужны для обслуживания самих объектов и зданий. Вопрос можно задать Самату Ергалиеву. Буквально в конце прошлого месяца руководитель Аким нашей столицы Алтай Кульгинов отметил, что если ситуация будет ухудшаться, и, возможно, мы придем к тому, что будем использовать спортивные объекты как госпитали. Но это нежелательно, отметил это его прямая цитата. Можно сказать, что в любом случае мы будем готовы к тому, что завтра переоборудование произойдет в кратчайшие сроки? Армысыздарым, қазақ елі, біріншіден, бұл енді сұрағыңыз өте орынды, енді қайыр объекттер болмасын, ондай талаптар келіп ататын болса, біз әрине ол объектілерді беруге әрдайым дайынбыз. Бірақ ондай бізге әлі әкімшіліктен ешқандай бұйрық болған жоқ. Қазіргі да өздеріңіз білесіздер, қонақ үйлерді қабылдап отыр. Және алдағы уақытта мәдениет және білімге бағынысты мекемелерді қарастырылып отыр. Былай айтқан кезде общежитиялары. Спорт кешендер ондай әлі бізге ұсыныс болған жоқ. Ұсыныс бола қалған жағдайда тас түйін дайын шығар? Әрине. Оған қанша уақыт кетеді?
енді оны арнайы біз есептеп санаған жоқпыз. Әрине, барлық объектер, егер халықтың көмегіне қажет болып жататын болса, біз әрқашанда қолымызды үшін беріп, осыған арғарай жұмыс істеуге дайынбыз. Мәселен, Шымкентте, Алматыда және Павлодарда бірнеше спорт кешендері осындай қазіргі жағдайға байланысты стационарға айналып үлгерді орталыққа. Қазір сюжетке кезек берейік, арнайы дайындалған, содан соң әңгімені жалғастырамыз. Әлемді жалмаған індет біздің елімізді де айналып өтпеді. Миллиондаған адам пандемияның зардабын тартып жатыр, мыңдаған азамат нәпақасынан қағылды. Әдетте көрерменге лық толы алып спорт нысандары да бүгінде қаңырап бос тұр. Әлемдегі әйгілі стадиондарда ала доп додасы жандана түскенімен мыңдаған спортшы жаттыққан ареналар мен татами төсілген кешендерде тым-тырыс. Ал еліміздегі спорт ғимараттары қазіргі ахуалға сәйкес қалай қолданылуда? Тарқатып айтайық. Эпидемиологиялық жағдайдың күрделене түсуіне байланысты еліміздің түкпір-түкпірінде спорт нысандарының базасында инфекциялық стационарлар ашылып жатыр. Провизорлық төсек орындардың санын еселеп арттырған шаһарлардың қатарында Шымкент қаласы да бар. Жіті респираторлық вирустық инфекция және пневмониямен ауырғандар санының күрт өсуіне байланысты 15 күн бұрын жеңіл атлетика спорт кешенінен күндізгі стационар ашылды. Стационарда алғашқы бірнеше күнде 500-ден 700-ге дейін тұрғын емделген. Бүгінде қалада эпидемиологиялық жағдай тұрақтала бастады. Сол себепті әу баста 360 орынға шақталған нысандағы күндізгі стационар жабылды. Бүгінде спорт кешенінде тиісті дезинфекциялық тазарту жұмыстары жүргізіліп, ондағы бірқатар жабдықтар медициналық мекемелерге берілді. Кереку жерінде науқастар санының артуына байланысты қосымша 3000 провизорлық төсек орын әзірленді. Ал облыс орталығындағы Баянтау спорт сарайында триаж орталығы құрылды. Мұнда жедел жәрдем бригадалары әкелген науқастарды тәжірибелі дәрігерлер қарап стационарларға бөледі. Бұл нысанда 150 провизорлық төсек орын орналастырылған. Науқастар саны артқан жағдайда тағы 70 орын қосымша әзірленеді. Науқастар күні-түні түсіп жатыр, сондықтан осындай орын әзірлеу туралы шұғыл шара қолданылды. Мұнда науқастар қабылданып сұрыпталады да жағдайларына қарай біздің ауруханаларға жөнелтіледі. Сырқаты жеңілдері осында жатып ем қабылдайды. Еліміздің өзге де аймақтарында спорт нысандары инфекциялық стационар ретінде қолданылып жатыр. Бұл тізімде Өскемен қаласындағы Ольга Рыпакова атындағы жеңіл атлетика манежі мен Алматыдағы халық аренасында нысандар бар. Денсаулық сақтау министрлігінің ұсынысы бойынша эпидемиологиялық ахуалды одан әрі тұрақтандыру үшін шектеу шараларын тағы 2 аптаға, яғни 20 шілдеден бастап, 2 тамызға дейін ұзарту туралы шешім қабылданғанын еске салайық. Өз кезегінде қиындыққа мойын сұнбай, нағыз жігерлі мінезімен күллі әлемге танылған ұландарымыз спорт ғимараттардың орнын үйдегі немесе таза ауадағы жаттығуларға алмастырған. Шынықсаң шымыр боласың деген қағиданы берік ұстанған спортшыларымыз бұл қиындықты да ел болып еңсереміз дейді. Құдайға шүкір, қазір жағдай тұрақталып келеді. Оған дәлел Шымкенттегі жаңағы спорт кешеніндегі провизорлық орталық жабылды. Ал енді келесі сұрақ Бекболат Байжанов мырзаға. Сарыарқа велотрегін басқарасыз. Енді спорттан алыс емес, кезінде Маңғыстау облысының спортын тізгін ұстадыңыз. Қазіргі кешеннің жағдайы қалай? Егер қажет бола қалған жағдайда осындай орталыққа айналуға дайын ба? Әрине, армысыздар, құрметті телекөрермендер. Әрине, біз дайынбыз. Себебі біздің спорт саласының мамандары әрқашанда халықпен бірге. Қазір енді үлкен сын болып отыр халықта. Сарыарқа спорт кешені бұл әлемдегі бір ерекше спорт кешендердің бірі. Оның ішінде ойын залдарымен қатар асханасы бар, қонақ үйі бар, дәрігерлік медицина орындары бар, мұз сырғанау айдыны бар. Осының бәрі жұмыс істейді толықтай. Қазір жаңа Серік Мұратович айтқандай, объект карантинде 80% жұмысшыларымыз тыстан жұмыс істейді. Қанша қызметкер бар сіздерде? 207 қызметкер штат бойынша. Олардың 80% қашықтан жұмыс істеп жүр қазір. Олардың жалақылары қалай болып жатыр? Жалақылары біз сақтап отырмыз, жалақыларын толықтай жалақыларын береміз. Және ана еңбек кодексінің бабына сәйкес 42 мың теңгесі деген арнайы бап бар, сонымен де төлеп отырмыз. Жаңағы простой дейді ғой, сондайға жіберілген кісілерде. Қызметкерлерде ешқандай проблема, мәселе жоқ? Жоқ, ақшасын толықтай қамтамасыз етеміз.
Енді қазір объект сол шаруашылық бөлімі қызметкерлері жұмыс істеп отыр. Алдағы қысқы маусымға дайындық үстінде, атапекілін сезонымыз бар, апрессовка барымыз, вентиляционный системаны қараймыз, ағымдағы жөндеу жұмыстары жүріп отыр. Жалпы дайынбыз. Егер уәкілетті органның шешімімен қабылданса, без да, к работе велотрека мы еще вернемся. Мы специально ездили к вам в гости до этого накануне. Но сейчас как раз-таки такой вопрос. Мы говорим о закрытых объектах, их работа в нынешнем состоянии. Но пока на улице светит солнце, пока в столице, в Казахстане действует летний режим, еще не страшно. Мы еще не можем обращать внимание, можем не обращать внимания на всю ситуацию, которая, возможно, завтра, когда наступят холода, и станет намного сложнее. Как раз-таки представитель уличного спорта Айтым Жакупов, скажите, можно сказать, что сейчас под солнцем заниматься можно? Когда будут 40-градусные морозы? Как будете подтягиваться, как будете заниматься? Всех приветствую, друзья. Да, это, я думаю, вопрос для каждого прозвучит. Возможно ли какая-то подготовка от руководства города, от руководства страны, что на сегодняшний день все эти спортивные объекты можно будет там на определенных условиях, естественно, соблюдая все режимы карантина, использовать для молодежи, для народа в целом, именно по тренировкам. Все мы понимаем, что максимум до октября месяца мы сможем тренироваться на улице, имея плюс ко всему все условия на сегодняшний день, что по всей стране есть спортивные площадки, спортивные объекты открытые. Я думаю, возможно будет предоставить для людей, чтобы люди там в определенном количестве в течение дня посещали спортивные клубы, спортивные залы и спортивные комплексы для тренировок. Вам принадлежат слова одной команды, единой команды мы победим любой вирус и переживем любой карантин. Это я немножко хочу отойти от общей темы. Вы в соцсетях призывали своих подписчиков, любителей спорта к тому, что заниматься спортом можно в любой ситуации. Не только находясь дома, глядя на телевизор или ничем не занимаясь, потому что сейчас карантин. Ну, даже в режиме карантина мы приспособились именно к онлайн-тренировкам в домашних условиях, не имея определенных там каких-то тренажеров или элементарно там, используя 5-литровые бутылки, смогли заниматься. Поэтому я думаю, но в целом максимум 2-3 месяца мы позанимались. Благо мы смогли перейти на уличный режим, на улице тренироваться. Но на данный момент опять-таки приходится вынуждены заниматься онлайн, выкладывая в социальные сети тренировочные процессы именно в домашних условиях. Естественно, для многих тренеров дали возможность заниматься индивидуально. Кстати, в свою очередь хотел бы поблагодарить тех ребят, которые на сегодняшний день бесплатно предоставляют тренировки для всех желающих. Поэтому я думаю, как и в домашних условиях, как и в предоставленных условиях в спортивных клубах, я думаю, возможно будет заниматься. Но в любом случае хочется заниматься в профессиональном, месте, зале, да, естественно. Дома это дома, а имея возможность заниматься в спортивных клубах, это совершенно другое. Как раз таки вопрос можно здесь задать и заместителю председателя комитета по делам спорта, представителю Министерства культуры и спорта Серику Жараспаеву. На самом деле, давайте ответим на главный вопрос. Готовы ли мы к тому, что если завтра будет вторая мировая волна, так ее сейчас называют в народе, или новая пандемия, готовы ли мы к тому, что объекты будут в каком режиме работать, так же, как сейчас в карантине, либо закроются, либо они будут как госпитали. То есть какие разные сценарии наверняка есть, какой наиболее оптимальный и подходящий для Казахстана? Я бы в первую очередь начал с того, что уже на сегодняшний день проделано. Те объекты, которые вы показали в нашем коротком видеоролике, говорят о том, что наши спортивные объекты могут полноценно использоваться для борьбы с коронавирусом в качестве стационара, в качестве вот триаж-центра, как в Павлодаре, Баянтау используется. Кроме того, из республиканских объектов у нас имеется лыжно-биатлонный комплекс «Алатау» в Талгарском ущелье. Он в Алматинской области был привлечен, кстати, для использования как госпиталь полноценный. Там 180 коечных мест размещено у нас. То есть, в принципе, практика показала за тот период карантина, первая волна, которая была, если ее так можно назвать, что объекты спорта можно и нужно использовать. И они должны быть всецело готовы. По-настоящему многофункциональным. Конечно, получается. Конечно. Вообще, в целом, при введении режима ЧС есть такое правило, что могут использоваться любые объекты государственного назначения и частного назначения для нужд государства. Глава государства отметил в своем последнем заседании, что данная ситуация сравнима с ситуацией на войне. Поэтому, я думаю, вся отрасль спорта должна быть вооружена, скажем так, да, и готова встать под ружье, если этого потребует страна. А в целом, если касательно тренировок, то
Сейчас, как я этим отметил уже, мы в первый период карантина проводили онлайн-тренировки. Прошлую передачу мы с вами это обсуждали. Огромное количество зрителей у нас было и на YouTube-каналах, и в социальных сетях. Сейчас эту практику, я думаю, мы продолжим и уже продолжаем. Я бы хотел, пользуясь случаем, отметить успешные такие проекты общественников. В частности, в Алмате есть такая группа инициаторов, которая решила заняться именно детьми врачей. То есть сейчас, получается, врачи все на передовой фронте борьбе с коронавирусом. Им некогда заниматься своими детьми, им некогда с ними проводить время свободное. И сейчас дети эти предоставлены, ну, в большей степени, ну, сами себе. Поэтому вот эти алматинская общественная группа выступила с такой инициативой. Программа Teaching for Heroes называется. Значит, герои для героев. Они сначала выступили с инициативой проводить бесплатно уроки английского для детей и врачей. Потом они обратились к спортивной общественности, к культуре. И мы эту акцию тоже поддержали. Вот председатель комитета Серик Сапиев выступил с обращением. Ольга Рыпакова поддержала. Сейчас мы ждем видеообращения от Александра Винокурова. Вместе с тем наши члены национальной сборной провели запись онлайн-тренировок и выложили на эту платформу. То есть там сейчас есть уже целевая группа такая, скажем, с которой нужно заниматься. Я думаю, в принципе, не обязательно, чтобы это были только дети врачи. Все желающие могут присоединиться к этому и повторять за теми спортсменами. Да. Доступе, да? Да, она в открытом доступе есть. Мы можем всем там на своей странице. Думаю, нашим уважаемым телезрителям это станет интересно, да, что не только здесь система здравоохранения работает, но и спорт. Общественные организации, да, тоже подключаются и в спорте. Жақында ғана ғаламтордан оқып қалдым. Үлкен-үлкен құрылыс компанияларда осындай үлкен ғимараттар іздеп жатыр. Дайын ғимараттар. Осындай стационарға айналдыратын, тіпті арендасының ақшасында төлейміз деген сияқты ақпараттарды естіп отырмыз. Ол жағынан ешқандай ұсыныс түскен жоқ па? Арендасын төлеу үшін бе? Иә. Жоқ, ол жағынан бізден енді мемлекеттік ұйымдар болғаннан кейін бұл енді мемлекеттік мақсат қой, мына коронавирусты жеңу бойынша. Енді мемлекеттік ұйымдар болғаннан кейін ешқандай аренда ештеңе төленбейді бұл спорт нысандарын пайдалану үшін. Бұл енді біздің міндетіміз ғой, былай қарасаң, бәріміздің. Бір ел болып соны. Мемлекеттік демекші, Астанадағы бірқатар спорт кешендері жекеменшік қолға өтті. Оның ішінде Барыс арена, Астана арена, Қазақстан спорт кешені, тағы бір төрт спорт кешені. Осы қаншалықты дұрыс деп есептейсіз енді? Самат мырза, сізге енді біріншіден бұл жерде ақпарат жалпы дұрыс берілмеген. Жекеменшік кеш қай жерге өтпеген, былай айтқан кезде сенімділікке өткен. Орысша айтқанда доверительное управлениеге берілген. Белгілі бір уақыт. Осы күнге дейін де жүргізіліп келе жатқан жұмыс. Осы үш объект бойынша Алау, Астана арена и Барыс арена. Бұл сенімділік деген қалай енді? Бізге ең біріншіден біздің жалпы Нұрсұлтан қаласының спортына деген бірінші басымдылық болады. Басымдылық. Біздің балаларымыз, жасөспірімдеріміз бірінші кезекте бұл спорт кешендерде барлық талапқа сай біздің тапсырмамызды орындайды. Ары қарай бұл объектіні алған поставщиктер өздерінің жұмыстарын атқарады. Бұның қандай пайдасы бар, немесе зияны? Жалпы айтқан кезде бұл енді спорт кешенінің бәрі спортқа қарағанмен де бұндай енді математикалық несінің бәрі бізде управление актив және госзакуп деген бар, осы управлениеге бағынысты. Солар осы бәрін абилет еткен, жалпы бүкіл талаптарын бәрін қойған, шарттарын бәрін қойған. Бірақ жақында мен кездестім басшыларымен. Осыға айтып келетім ғой, осыға дейін осылай жұмыс атқарылып келатқан сенімділікпен. Қазір енді алған доверительное управлениеге алған жалпы поставщиктерді, оларда бірінші өшіретті біздің Нұрсұлтан қаласының спортшыларының басымдылығы деп айтып отыр. Халықтың игілігі үшін жұмыс істейді. Игілігі үшін, да. Енді мемлекеттің меншігіне келгенде жұрттың көбі пысқыра қарайды. Оны байқап та көріп те жүрміз. Мүмкін сол ғимараттың сақталуына дұрыс қарамауы мүмкін деген сияқты пікірлер де бар. Осы тұста келгенде спорт кешендерінің сапасы, оның құрылысы жайлы келісімшартты мәселе бар. Көп әңгіме айтуға болады. Мысалы, бір ғана Астана арена алайықшы. Жылдың басында
реконструкцияға берілді. Жасыл алаңға ауыстырылу керек. Қазір енді Еврокубок ойындары жақындап қалды Астананың. Әлі дайын емес. Тіпті Италиядан келуі тиіс жасанды жасыл алаң әлі елімізге жетпеген дейді. Осы мәселеге кім жауапты? Қалай қадағалап отырсыздар? Жалпы спорт болмен айта кетейін бәрін. Әрине жылдың басында бұл құрылысы жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі уақытта бұл құрылыстың жұмыстарын шетел компаниясы болғаннан кейін осы індетке байланысты кішке ауырпашылықтар туғызып тұр. Бірақ осы шілденің аяғында тамыз айының басында бұл спорт кешен өзінің жұмысына беріледі. Толығымен жаңағы поставщик Италиядан келген құрылыс компаниясы солар толығымен бізге өткізеді. Оның сапасына кепілдік сапасы берілі? Сапасы халықаралық ФИЛА, Международная федерация ФИЛА дейді ғой, сонымен бәрі соның талаптарына сай. ФИФАның талаптарына полный сай. Бұлай сұрап отырған себебін бұған дейін бізде бұған дейінде жасанды алаң ауыстырылды, бірақ соның жаңағы ойын алдындағы су себілет, соның жүйесіне зақым келген, жаңа алаңды жылыту жүйесі толық істен шыққан дейді. Тіпті бұлтыр Еврокубок ойындарында, ұлттық құраманың ойындарында тіпті өрт сөндіру көліктерімен келіп, сол жерге су сепкен жағдайлар болды. Осындай жағдайлар қайталанбау үшін қандай шаралар қолданып жатсыздар? Қазір бұл спорт кешенге толығымен капитальный ремонт дейді, күрделі жұмыстар жүргізілді. Жаңағы ФИФАның айтқан бүкіл талаптарын біз орындадық. Қазір су себу мәселесі, жаңағы айту отырған өрт сөндіру жағы бәрі, ол талаптарын бәрі өзгертіліп, талапқа сай спорт кешен болды. Ешқанда енді... Оның бүкіл талаптарын тек қана қалай емес, сонымен бірге біздің Республикалық футбол федерация қарайды ғой. Сол бүкіл өзінің мамандарын жіберіп, бірге қарастырып, сол жұмыс бірге өткізіледі. Егерде ертең талаптарға сай болмаса, оған федерацияға да көп деген сұрақтар болады. Бірақ біздің федерацияның өзіңіз білесіз, өте жақсы жұмыс істейді, оның бәрін қарастырып, талаптарын бірге қадағалап, бәрін қарап жүр, соның бәрін қабылдаған кезінде. Бұл Астана Арена шатырының өзі бір әңгімеге татиды. Иә, жылына бір рет ашылып, бір рет жабылады, соның өзіне үлкен бір мәселеге айналдырды. Соны пайдалана отырып, бәрін өзгертіп, шетелден мамандар шақыртып, солардың білігіне жүгінеміз. Бұған не себеп? Енді қазіргі сол немен мүмкіндікпен пайдаланды, сол бүкіл кемшіліктерді қалай түшеді. Алдағы уақытта бәрін жұмыстарын бәрін. Бұл бір ғана Астана аренаның басындағы мәселе де. Ал бізде жаңа өзіңіз айтпақшы, қаншама спорт кешендері бар? Көптеген кешендері бар. Енді ол немен байланысты ғой. Жаңа сіз дәулетінің управлениесі сұрақ бойынша қойып жатсыз ғой. Әрбір объекттің басында өзінің мамандары болу керек. Соған байланысты көптеген. Сол мамандарға енді мысалы бізде біз кезінде мына халықаралық олимпиадалық университет Сочиде ашылған болатын. Ол кезде жылда бір-екі рет үлкен курстар өткізілетін болатын. Сол жерге сол мына үлкен спорт нысандарын, Бекболат біледі, спорт нысандарының басшыларын шақыртып, қалай оны пайдалану керек, қандай дұрыс жаңағы халықаралық деңгейде мына управленческий решение дейді ғой, соларды қандай шешімдері бар, соның бәрін тәжірибесін бір-бірімен алмасып, сол слушателерге жеткізеді деп. То есть здесь есть везде тонкие грани, конечно, где-то отвечает конечно министерство, где-то управление, а где-то и федерация, отдельные федерации. Угу. Но хотелось бы, конечно, опять же, возвращаясь к первому вопросу, если и отдали доверительное управление, чтобы стратегия заполнение, стратегия развития, стратегия, ну, в принципе, чтобы они служили городу, потому что мы все знаем Барыс, мы ходим в Барыс-арену для этого на хоккей, мы знаем Астану-арену, сколько раз мы болели за наши клубы в Еврокубках. Хотелось бы, чтобы, конечно, стратегия оставалась прежней, чтобы, несмотря на доверительное управление, чтобы они продолжали работать на благо жителей столицы и гостей столицы. Ну, следующий вопрос у меня к Бекболату Байжанову. Можно ли сделать такую статистику, когда у нас, мы знаем, что 2011 года примерно начал работать республиканский велотрек СРРК, и из года в год статистика повышалась именно занимающихся массовым спортом. Для этого там есть фитнес-центр, для этого есть бассейн, и люди приходили. И можно сказать, что в последние годы особенно было много людей. Потом наступил великий карантин. Потом была пауза, когда снова люди пришли к вам на велотрек. Можно сказать, что люди в Казахстане, в Нур-Султане спорт любят. Они
соскучились по большому спорту, они приходили, звонили, спрашивали, когда откроется, наконец-таки, когда завершится карантин, когда откроется велотрек Сарыарка для этого. Много людей приходило в эту короткую паузу между двумя карантинами? Да, осы үзіліс кезінде адамдар келді. Жалпы біздің велотрек Сарыарка спорт кешенде фитнес-центріміз бар, бассейніміз бар, және көркем гимнастика арналған зал бар, ойын залы бар, далада футбол, раскаточный каток музайдыны бар. Осылардың бәрі халыққа жұмыс істейді, және біздің велотрек қалада ең қол жетімді спорт кешені болып табады. Баға жағынан да орталық жақын орналасқан жағынан да күніне пропускной спорт болады бізде 1200 адам бір күнде өтеді. Және де жаңа біздің мемлекеттік мекеме болғаннан кейін біздің министерствоның өзінің арнайы бұйрығы бар. Сол бұйрыққа сәйкес күніне 450 адам жаңа мүмкіндігі шектеулі қоғамдық бірлестіктер, ол өмір тынысы, дос, жастар мүгедек клубы деген сол кісілер және көп балалы отбасылардан шыққан оларда тегін қызмет көрсетіледі. Жалпы Астана қаласы спорт өте жақсы көреді, себебі қазір кез келген паркке барсаңыз, ботанический парк бар, триатлон парк, адам өте көп. Және басқа да қоғамдық бірлестіктерде осы жұмысты жақсы. Как раз таки в тему нашего разговора, продолжение, давайте посмотрим сюжет, который сделали наши коллеги. Пандемия коронавируса оказала негативное влияние практически на все сферы жизни людей. Непосредственно это коснулось и деятельности спортивных объектов. В Нур-Султане к началу 2020 года функционировало более 700 всевозможных спортивных арен, комплексов и фитнес-залов. Среди них и уникальные с точки зрения архитектуры многофункциональные спорткомплексы Астана-Арена, Жекпе-Жек-Сарайы, Барыс-Арена, Ледовый дворец Алау и Велотрек Сарыарка. Нынче же все спортивные объекты закрыты на карантин, а это десятки тысяч квадратных метров пустующих пространств с великолепной инфраструктурой. Например, техническое оснащение велотрека Сарыарка соответствует самым высоким мировым стандартам. Многофункциональность здания позволяет оперативно изменить арену трека, переоснастив его под другие виды спорта. Мы задались вопросом, можно ли оборудовать спорткомплекс в медицинский стационар на случай, если ситуация с эпидемией COVID-19 в столице будет ухудшаться. Велотрек Сарыарка – это уникальное здание. Конечно, по решению уполномоченного органа, это в лице Министерства культуры и спорта, такое решение примется. Мы можем, да, потому что мы где-то с народом. У нас есть здесь спортивные объекты, спортивные залы. Вот здесь большой зал, 2000 квадратных метров. И помимо гостиницы, столовая, амбулаторное отделение. То есть мы готовы, да. Но сейчас объект находится на карантине тоже. Согласно постановлению главного врача санитарного, основной контингент по штату, они тоже на карантине, по удаленку работают. В данный момент в объекте находится около 20 человек, это хозчасть. В связи с пандемией мы сейчас проводим текущие работы, готовимся к отопительному сезону, опрессовку делаем, вентиляцию проверяем. Вот такие текущие работы. Однако закрытие на карантин спорткомплексов и тренажерных залов не повод отказаться от спорта вовсе. Многие жители столицы поддерживают себя в форме в общедоступных воркаут-пространствах под открытым небом. И плюсов в этом находят немало. Мне очень нравится заниматься спортом на общественной площадке, то есть на открытом воздухе, так как это в данной ситуации очень-таки полезно для здоровья, то есть мы укрепляем свой иммунитет. Это очень нужно в период, когда все залы закрыты. Открытый воздух, знаете, кислород прям. Хорошо очень тренировки проходят, удобно. Неделю стараюсь раза 4, 3 раза просто упражнения, 4-й это пробежка. С отцом бывает, выбегаем, там круг делаем вот здесь. Тоже на свежем воздухе отлично вообще. Не думаю, что закрытие фитнес-зала должно сильно повлиять на наш повседневный образ жизни. Можно продолжать также заниматься на площадках, пока они открыты, пока есть возможность. Если верить пессимистичным прогнозам, эпидемия может затянуться и до зимы. А в суровых погодных условиях занятия спортом на открытом воздухе могут стать затруднительными для большинства людей.
Да, спасибо нашим коллегам. На самом деле, столица – это прекрасный пример для занятий уличным, массовым спортом. Здесь можно много параллелей провести. Даже та же наша южная столица Алматы, она заметно проигрывает именно в ряде количества строительных, футбольных площадок, уличных тренажеров. Вопрос к вам, как вы поняли, да, уже? Угу. В самом деле, ну и как раз-таки есть возможность поговорить Айтему Жакупову и Самату Ергалиеву о том, насколько потребности столичных жителей они сегодня восполняются этими тренажерами, и какая работа будет вестись уже в условиях пандемии, в условиях коронавируса, потому что мы все понимаем, что жизнь уже не будет прежней, спорт, возможно, тоже изменится. Рахмет, Аян. Бұл енді қарап тұрсаңыз, Нұрсұлтан қаласы бұқаралық спортқа өте жақын. Біздің бес саябағымызда таңның атысынан кештің батысына дейін спортшыларымыз сол жерде қызығушылық танытып жүреді. Жалпы қызыл бұқаралық спортқа осы бес саябағымыз қандай бірінші керекті жабдықтармен жабдықталған. Ол велотрассасымен, велодорожкасымен, стрит-воркауттың турниктарымен және де басқа да керекті құрал жабдықтармен. Ол біздің триатлон паркымыз, ботанический сад, орталық стадионымыз, және жер үйіқ саябағы, және де жетсу паркі. Ну, здесь занимаются все здоровые спортсмены, которые имеют рекорды, да, это я правильно говорю? Да, как спортсмен могу сказать, добавить по поводу именно вот триатлон парка. Да. Вот даже сами ребята элементарно на площадке говорят, что триатлон парк также расширился, добавились там велосипеды, дорожки, еще больше, еще длиннее сделали. И я думаю, на сегодняшний день Нур-Султан, я думаю, самый спортивный город Казахстана. И хотелось бы, конечно, чтобы не просто здоровые люди занимались там, были условия и для наших лиц с ограниченными возможностями, потому что мы сейчас идем по большому пути, где были приняты законопроекты о том, чтобы уравнять олимпийские, паралимпийские движения. И хотелось бы, конечно, чтобы эти объекты, те же триатлон, парк, ботанический сад, чтобы они все были доступны и для паралимпийского движения. Я думаю, в будущем будет большая работа к этому вестись, потому что дома заниматься тяжело. Да. В этом вопросе сразу ответить. Вы знаете, что президент в прошлом году в своем послании дал поручение о внесении изменений в законодательство о развитии массового спорта. Сейчас этот законопроект разработан, прошел согласование со всеми госорганами, находится в Мажилисе. Так вот там одним из новшеств является как раз таки, мы это обсуждали не раз, доступность только спортивных объектов, да, но еще и жилищных комплексов. Доступность действующих спортивных объектов, да, на открытых площадках и доступность объектов, которые будут вновь строиться и сдаваться. Мы прям специально входим в закон о градостроительном и архитектурном строительстве, да, и там в эту норму вносим. Нас поддержал уже комитет строительства, и эта норма пройдет. В сентябре мы планируем начать вновь продолжить работу по рассмотрению, значит, на рабочих группах. Я думаю, что в сроки, в те, которые нами указаны, мы примем этот законопроект. Осы ретте айта кетейін, саябақтарда барлық жаттығу жасау тегін, ешқандай ақылы емес. Бірақ кешкі уақыттарда жетіден кейін футбол алаңдары неге ақылы болады? Осы заңды ма, әлде заңсыз ба? Мәселен, триатлон паркінде осындай жағдай. Енді оны кімге қарайтынын қарау керек, әрине. Барлық футбол алаңдары енді мемлекеттік бола қалмайды ғой. Кейбірі олардың жекеменшік кімдері арнайы болар шығар. Сондықтан ол ақылы болады. Әрине, ол объекті ертеңгі, мысалы, одан нағыз күннің ыстығы қайтып, елдің бары жаңа алаңға шығып топ тебетін уақытта ақылы қылып қойған кішкене мегафонымсыз секілді. Енді әрбір объектің ұстау үшін өзінің бір қаражаты болу керек деп есептейміз. Мысалы, ертең оған ешкім ақша төлемесе, ешкім қарамаса, одан ол бір сезон ішінде шығып ары қарай пайдаланбайсың. Сол ақшаны сол өзінің объектінің ұстауына жіберіледі. Сонымен бірге көп деген, мысалы, дворовый площадка дейді ғой, соның ішінде мына сондай алаңдар енді тегін ретінде беріледі ғой. Енді бүгінгі біздің тақырыбымыз, естеріңізге салайық, құрметті көрермендер, спорт кешендері туралы, олардың мәселелері туралы, карантин жағдайындағы жұмыс туралы. Тағы бір сұрақ Самат мырзаға, қалалық спорт басқармасының басшысы. Небір спорт кешендері салынып жатыр? Бір ғана Елорданың өзінде жаңа Барыс арена жаңадан салынған, одан қала берді жекпе-жек спорт сарайы, қазір енді жеңіл атлетикалық спорт кешені соғылып жатыр. Осылардың барлығы соғылып жатқанда халықаралық талаптарға сай дейміз де,
бой көтергеннен кейін үлкен жарыстар өткізе алмай қаламыз. Мәселен, жекпе-жек спорт сарайында былтыр елордада күрес түрлерін әлем чемпионатын қабылдады. Бірақ оны өткізе алмаймыз сол спорт түріне арналған спорт сарайында. Басқа аренада өткіземіз. Осының себебін? Оның құрылысы ол кезде бітпей қалды. Себеп сол ғана ма? Себеп сол болды. Сол болды, құрылысы бітпей қалды. Сондықтан біз ол жерге әлем чемпионатын өткізе алмадық. Біздің естігімізше, трибуналарда сол әлем чемпионатын қабылдауға сай емес деп естідік. Оның мына ортақ площадкасы бар ғой, Ерке. Сол площадкаға бұрынғы талаптар бойынша 3 кілем болу керек еді. Ол 3 кілем болған кезінде ол объект бүкілі бекітіліп, федерация өз ұсыныстарын беріп, пайдалануға соғылына рұқсат берілген болатын. Бірақ одан кейін мына халықаралық мына UBB ұйымда біраз өзгерістер өтті де, енді келесі әлем чемпионаттар 4 кілем сиятын арена болу керек деп талаптар қойған болатын. Енді біз оны бір ретінде өзгере алмаймыз ғой. Баяғыдан уже не сметалық, проектілік бәрі жасалған болғаннан кейін ол сол 3 кілемге қалатын болды. Бірақ ол мына жекпе-жек сарайында 3 кілеммен Азия чемпионаты өткізіліп береді. Одан да әлем чемпионатының төмен халықаралық жарыстары өткізе білетін бола береді. Енді қазір соғылып жатқан спорт кешендерінде осы талаптар сақталады ма? Мысалы жаңағы жеңіл атлетикалық спорт кешені сондай-ақ жеңіл атлетикалық манеж қашан пайдаланылады? Қазанат атшабарындағы жаңағы ипотерапия жайында айтып көрсеңіз. Жалпы бізде әкімшілік тарапынан қазіргі таңда 2020-2021 жылдары дене шынықтыру және сауықтыру кешендері салынып жатыр. Осы біздің аудан қаламыздың Шалғай аудандарында. Ол Көктал 2, теміржол, железнодорожный және шығыс және Көктал осы 4 ауданда. Және сіз өзіңіз айтып тұрсыз, жеңіл атлетика манежі. Жеңіл атлетика манежі халықаралық федерациясымен жалпы бекітілген солардың талаптарына сай жабық ғимарат. Алдағы уақытта бұл мен ойлаймын осы еліміздің жеңіл атлетика федерациясының орталығы болады. Бүкіл біздің жеңіл атлетика спортшыларымыздың бәрі осы Астанада базироваться етеді. Олимпиадада жүлденің көбін жеңіл атлеттер сарапқа салады ғой. 40-тан астам медальдер бар. Да. Атшабар, Қазанат атшабар ипподромында бізде енді қазір ипотерапия реабилитационный центр дейді. Мүмкіншілігі шектеулі балаларға сонда диагнозы бар балаларды сол жерде біз медцентрін ашайық деп отырмыз. Осы алдағы уақытта қараша айының аяғына таман осы ол және ол реабилитационный болады, ипотерапия және ат спорт түрлерінің ипподромы болады. Ол жерде де ол ипподром халықаралық талаптарға сай. Ол жерде де біз алғашқы, ол жерде ашық манеж болады және жабық манеж болады. Ол жерде де қысы жазы жарыстарды өткіземіз. Жауабыңызға рахмет, Самат мырза. Бізде уақыт мәресіне таяп қалды. Енді бір-бір ауыз қорытындылай кетсек. Енді дәл қазір елордамыздың өзінде халықтың жаңа бұқаралық спортпен айналысу 30%-дан асып кетті. Қазір барлығы жаңа саябақта жүр дедіңіздер. Бірақ күзде осы пандемия қайталанатын болса, күн суытады, спорт кешендері жабық. Осы көрсеткіш төмен түсіріп алмайсыздар ма? Бір-бір ауыз қысқаған. Ерке, я думаю, в целом пандемия и все эти вопросы показали, что каждый человек должен заниматься своим здоровьем. Слабый иммунитет в первую очередь поражает как раз коронавирус. Для того, чтобы укреплять свой организм, не надо смотреть на время года. И в зимнее время, и в осеннее, и в весеннее прекрасно можно на улице заниматься спортом. Это лыжные гонки, это ходьба, вот скандинавская ходьба есть прекрасный вид спорта. Почему нет? Для того, чтобы объекты не превратились в госпитали, нужно заниматься спортом. Естественно, занимайтесь спортом. Мы всех вас призываем. Занимайтесь спортом, следите за своим здоровьем, и тогда вы будете сильный, крепкий дух. Рахмет вам за ваше присутствие, за то, что пришли, поддержали нас. И, думаю, немножко информации наши телезрители из ваших слов почерпнули. Тем более, что в это нелегкое время мы должны быть все единой командой, правильно, а это мы. Поэтому поблагодарим наших врачей и будем ждать еще наших других эфиров как раз-таки.
Я сонымен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Енді келесі жұма күні олимпиадалық спорт түрлеріне арнамақпыз. Ендеше карантиндегі қазақ спорт бағдарламасын қарай жүріңіздер. Қазспорт арнасы қосылды болсын. Назарларыңызға рахмет.